Қазақстан-Қытай қатынастарының жаңа кезеңі екі елдің ғылыми-мәдени кеңістігіне даңғыл жол ашады. Қытайдың Алматыдағы бас консулы Чан Вэй осылай деді. Оның сөзінше, қазір екі елдің 40-тан аса университеті арасында тығыз байланыс бар. Оған қоса, көрші мемлекеттердің экономикалық және инвестициялық қарым-қатынасы жыл сайын нығайып келеді. Қазір Қазақстанның нұрлы жол мен Қытайдың бір жол, бір белдеу бағдарламасы тек тараптарға емес, әлем үшін игілікті бастамаға айналды. Себебі теңіз арқылы бір айдан аса уақыт кететін жол екі есеге қысқарып, оған кететін шығын көлемі де азайды. Әзірге бір белдеу бір жол, және нұрлы жол аясында екі ел ынтымақтастығы болсын. Сонымен бірге білім ғылым саласындағы өзара ынтымақтастық болсын, бәрі де артып келе жатыр. Бұны Қазақстан мен Қытай арасындағы студенттердің өзара алмасуынан да көруге болады.